Елдегі төтенше жағдай режимі алынып тасталғаннан кейін ішкі авиарейстер ретке келтіріле бастады. 12 мамырдан бастап күшейтілген санитарлық талаптарды қолдана отырып, Нұр-Сұлтан, Алматы және басқа да бағыттар бойынша әуе рейстеріне рұқсат етілді. Біздің түсірілім топ карантиннен кейін Алматыдан алғашқы болып жеткен жолаушыларды қарсы алды. Павлодар әуежайы өз жұмысын ұзақ үзілістен кейін қайта бастады. Мұндағы жұмыста бұрынғыдай емес, өзгерістер бар. Санитарлық шаралар күшейтілген. Жаңа кесте арқылы рейстер жүргізіледі. На данный момент практикуется продажа билетов онлайн. Қазіргі уақытта билеттер тек онлайн түрде сатылуда. Әзірге жағдайға байланысты осылай болады. Әуежайда бүгінгі күннен бастап жұмыс істей бастады. Бүгін алғашқы рейс. Бұл ұшақ Алматыдан дәл белгіленген уақытта жетті. Оларды санитарлық қызмет саласының мамандары күтіп алып, Алматыда толтырған сауалнамаларын жинап алды. Ішкі әуе қатынасы жанданды. Дәл қазір Алматы қаласынан Павлодарға 108 адам ұшақпен ұшып келді. Жолаушылардың жағдайы қалай? Бірге білетін боламыз. Адамдардың бірі үйлеріне оралса, бірі ата-аналарының жағдайын біліп қайтуға келген. Қарсы алушылар мен шығарып салушыларға әуежайға кіруге тыйым салынады. Олар жақындарын сыртта күтеді. Қалай жеттіңіздер? Ой, жақсы жеттік айналайын. Елім сән қаттым, екі ай қамалды жаттым енді. Простите, как долетели? Отлично. А какую проверку проходили в Алматы? Тест на коронавирус, ПЗР проходил. Қалай жеттіңіздер? Ой, аман есен жеттік, бірақ көп жүрдік, 4 сағат жүрдік. Алматыда қандай тексерістер болды? Алматыда, как обычно, нормально, бәрі в порядке. Дезинфекция бар ма екен? Бар, бәрі бар. Әуежайда мамандар жолаушылардың дене қызуын өлшеп жатыр. Кері қарай ұшатын 108 адамға да осындай тексеріс жүргізіледі. Сондай-ақ полиция қызметкерлері ғимаратқа кірер алдында азаматтардың құжаттары мен тізімде болуын тексереді. Енді Павлодардан Нұр-Сұлтан бағытына ұшақ аптасына 3 рет, ал Алматыға 21 мамырдан бастап күнделікті қатынайды. Шетелге әзірге шығуға рұқсат жоқ. Айыл Мұрахмажанова, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.